Бүгін Кеңес одағының екі мәрте батыры Талғат Бигелдинов көзі тірі болса 93 жасқа толар еді. Қазақтың қаһарман ұлының туған күніне орай Алматыда оның үзеңгілес замандастары Ұлы Отан соғысының ардагері мен туған туыстарына гүл шоқтарын қойды. Бала кезден көкке ұшуға ұмтылған батыр турасында көрме ұйымдастырылып деректі фильм көрсетілді. Небәрі 23 жасында Кеңес одағының екі мәрте батыры атанған жалғыз қазақ баласының қан майданда 305 рет әскери шабуылға шығып жаудың 7 ұшағын жойған ерлігі бүгінгі ұрпақтарына аңыз болып қалды. Қарапайымда нар тұлға Талғат Бигелдинов көрген білгенін жастармен бөлісуге ынтық еді деп еске алды замандастары. Жастар осыны білсе екен, өткен өзден бұрынғы өткен ұрпақтардың ерлігін, елін қорғауда, отанын жерін қорғауда осыны білсекен деп тұратын етілгей. Дұшпан үшін қаражал, қазақ үшін сұңқар атанған Талғат Якобұлы соғыстан кейін Алматы және еліміздегі бірнеше ірі қалалардағы аэродромдардың құрылысы мен ірі нысандардың бой көтеруіне атсалысты. Сондықтан оның есімін мәңгі ұмытпау үшін түрлі шаралар өткізілу керек деді еске алу күніне жиналғандар. Осы жылда Москвада Центральный музейінде Талғат Бигелдиновтің бюстін қоямыз. Мансуров деген жақсы бір скульптор. Енді жыл сайын 5 тамызда Талғат Бигелдиновті еске алу күнін өткізу дәстүрге айналмақ. Алуа Маханбет, Әбен Нарымбаев, Алматыдан.